Жас Отан жастар қанатының екінші республикалық съезі қарсаңында алматылық жас отандықтардың есептік сайлау конференциясы өтті. Онда жыл басынан бері атқарылған жұмыстар ортаға салынды. 10 айдың ішінде Жас Отан жастар қанатының ұйымдастыруымен білім, ғылым, спорт, экономика сынды салаларды қамтыған 264 шара өткен. Сонымен қатар жиында ұйымның 2020 жылға дейінгі стратегиялар жобасы талқыланып, Алматы қалалық филиалы кеңесінің құрамы қайта тағайындалды. Біз бұны әртүрлі бағыттарда жұмыс жасадық, жұмыс атқардық, ол білім бағытында, білім беру бағытында. Сонымен қатар ұлт денсаулығын қалыптастыру, яғни спортпен салауатты өмір салтын қалыптастыру бағытында, және де адам әлеуметін жетілдіру бағытында, және отандық патриотизм бағытында, және жастардың экономикалық негізде өсіп жетілу бағытында көптеген жұмыстар атқарылды.